Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға 23 мамырға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Тоқтылар, бұл күні жұмыста немесе үйде ұсақ келеңсіздіктер туындауы мүмкін. Жұлдыздар еш қапаланбай, жақсы сабақ алуға кеңес береді. Бұл күні 8-9 сандарына мән беріңіздер. Қоңыр қызыл түсті киімдер сәттіліктің себепкері болмақ. Торпақ. Торпақтар, іштеріңіз пысып, жасайтын тірлік таппай қалмау үшін алдын ала жоспар құрыңыздар. Сол жоспардан тайынбасаңыздар, күндеріңіз нәтижелі де пайдалы болады. Ал керісінше жағдайда жақындарыңыздан жалқаулықтарыңызға байланысты сөгіс аласыздар. Ашық жасыл және сәбіз түсті киімдерге мән беріңіздер. Бұл күнгі сандарыңыз 3 пен 5. Егіздер. Егіздер, өздеріңіздің қаржыларыңызға қатал болып, жаратқыларыңыз келмесе, жаратпаңыздар. Себебі сіздерге шынымен де отырып есеп жүргізуге кірісетін уақыт. Бұл күні қара көк түсті киімді кисеңіздер, ойларыңыз жинақы болады. Шаян. Шаяндар, бұл күні адамдар сіздерді екіге бөліп тастауға дайын. Олардың қаншалықты ашулы бола алатындығын көріп таңғаласыздар. Жұлдыздар сіздерге темірдей төзім тілейді. Алайда ашық жасыл түсті киімдер жағдайдың жұмсаруына септігін тигізе алады. 1 және 6 сандарын ескерусіз қалдырмаңыздар. Арыстан. Арыстандар, өзгелерге жанашырлық сезімі, әрине, жақсы, бірақ бір сәтте өздеріңізді де құтқаратын жан таба алмай қиналып қалуларыңыз мүмкін. Сол үшін жанның қуатын да үнеммен жұмсау керек дейді жұлдыздар. Бикеш. Бикештер, жандарыңыз шабытқа толы, алайда айналадағылар сіздерді дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Сол үшін олармен түсінікті тілде сөйлесуге тырысыңыздар. Қара және ашық қызыл түсті киімдер сіздерді адамдарға сүйкімді етіп көрсетеді. Таразы. Таразылар, басқа еш нәрсеге алаңдамай, беріліп жұмыс жасаңыздар. Осылайша адамдардың алдында абырой жинайсыздар. Бұл күні 2 және 26 сандарына мұқият болыңыздар. Крем түсті киімдер үйлесімді болады. Сары шаян. Бас бостандығын ұнататын сарышаяндар өздерін қапаста тұрғандай сезініп, қысылуы мүмкін. Қалағаныңды айтып, армандағаныңды қанша жасағың келсе де, бұл армандарды басқа күнге қалдырыңыздар. Сіздер бұл күні жағдайдың тұтқынысыздар. Сұр түсті киімдер сезімдеріңізді жеңілдетеді. Мерген. Мергендер, іштеріңіздегі тулаған сезімді ешкім көре де, түсіне де алмайды. Ешкіммен араздасып қалмау үшін уақытты жалғыздықта өткізіңіздер. Сол кезде қалыпты жағдайларыңызға оралуыңызға мүмкіндік туындайды. Күміс және көк түсті киімдер сіздерге жақсы әсер етеді. Тау ешкі. Тау ешкілері, бұл күні барлығы сіздерді жақсы көреді, себебі адамдардың жаны қалаған сөздерді айтасыздар. Осы күні жасаған жақсылықтарыңыз көп ұзамай өздеріңізге артығымен оралады. 34 және 7 сандарына мұқият болыңыздар. Су құйғыш. Суқұйғыштар, денсаулыққа мән беру керек, ал мәселелерді жылдам және тез шешуге талпынбаңыздар. Уақыт қажет. 4 және 75 сіздердің осы күнгі сәтті сандарыңыз. Балықтар. Балықтар, айдың әсері сіздерге қатты болғандықтан, бұл күні ерекше сүйкімдісіздер. Егер бала шағаларыңыз бар болса, оларды қарайтын адам тауып, жан жарыңызды романтикалық кешке шақырыңыздар. Қола және алтын түсті киімдерге мән беріңіздер. Бұл күнгі сан 15 пен 2. 23 мамырға арналған жұлдыз жорамалы осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.